Сәлеметсіздер ме балалар? Қазір бізде қазақ тілі сабағы. Сабақтың тақырыбы Мұхтар Әуезов ғұлама жазушы. Сабақтың мақсаты мәтін бойынша сұрақ қоюды үйренеміз. Мінездеме ұғымымен танысамыз. Ең алдымен Мұхтар Әуезовтың өмірбаянымен танысайық. Оқулықтағы 9-шы бет, 1-ші тапсырма. Мәтінді оқимыз, тыңдаймыз. Мұхтар Омарханұлы Әуезов 1897 жылы дүниеге келген, 1961 жылы дүниеден өтті. Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында дүниеге келген. Әкесі Омархан, атасы Әуезде хат танитын сауатты адамдар болған. Мұхтар атасы Әуездің, әжесі Дінәсілдің тәрбиесін көрген. Атасы Мұхтардың сауатын әліппемен емес, Абайдың өлеңдерімен ашқан. Ол жастайынан Абай өлеңдерін жаттап өскен. Кейін барлық өмірін Абайға арнаған. Абай жолы романын жазған. Мұхтар Әуезов ғұлама жазушы. Ұлы дана тұлғалар кітабынан алынған мәтін. Новые слова по тексту. Шығыс, восток, хат танитын сауатты, грамотный, тәрбиесін көрген, воспитывался, әліппе, букварь, жастайынан, с раннего детства, арнаған, посвятил, ғұлама жазушы, блестящий либо великолепный писатель. Енді Мұхтар Әуезовтың өмірбаянына қарап, 2-ші тапсырманы орындайық. Мәтін бойынша 2 сұрақ құрастыру. Следующее задание: вам необходимо составить 2 вопроса по тексту. Мысалы, например, Мұхтар Әуезов қай жылы, қай жерде туған? Где и когда родился Мұхтар Әуезов? Мұхтар Әуезов 1897 жылы Шығыс Қазақстан облысы Абай ауданында туған. 2-ші сұрақ: Мұхтардың ғұлама жазушы болуына кімдер себепкер болды? Кто повлиял на то, чтобы Мұхтар стал великим писателем? Мұхтардың ғұлама жазушы болуына оның атасы Әуез бен әжесі Дінәсіл себепкер болды. По выполнению этого задания мы достигнем первой цели нашего урока. 2-ші мақсатқа жету үшін мінездеме ережесімен танысайық. Мінездеме: түрлі мекеме, ұйым, бірлестік, оқу орны тарапынан берілетін белгілі бір адамның өмірбаянын, біліктілігін, кәсіби деңгейін жазбаша сипаттайтын анықтамалық ақпараттық іс-қағаздардың бір түрі. Мінездеме – это характеристика. Характеристика – это официальный документ, который выдает администрация учреждения организации, предприятия своему сотруднику либо своему ученику, студенту в целом ряде ситуаций. Характеристики приводятся отзыв и служебной общественной деятельности сотрудника, оценка его деловых и моральных качеств. Например, когда вы закончите 9 либо 11 класс и будете поступать в следующее учебное заведение,
то вам также будет необходима характеристика, которую будут писать ваши классные руководители. Мінездеме үлгісіне назар аударайық. Оқулықтағы 11 бет 7 тапсырма. В первую очередь в характеристике мы говорим имя, фамилия, имя, отчество человека, где он родился и когда, его национальность, где он учится, либо работает и кем, либо в каком классе учится ученик. И гражданином какой страны он является. Тыңдайық. Амина Арманқызы Амантай 2005 жылы шілде айының 19-ында Алматы қаласында туған. Ұлты қазақ. Алматы қаласының номер 15 мектеп гимназиясының 6 сынып оқушысы. Қазақстан Республикасының азаматы. После, соответственно, характеристики описываются все лучшие качества человека, также о его достижениях. Послушаем же, какие достижения есть у Амины Арманқызы Амантай. Амина Арманқызы Амантай оқу озаты, үлгілі оқушы. Мектептегі негізгі пәндердің барлығын сүйіп оқиды. Қабырға газетінің редакторы, көркем өнерпаздар үйірмесінің мүшесі. Мектептің қоғамдық жұмыстарына белсене қатысады, сыныптастарының арасында беделді. Ол қазақ, орыс, ағылшын тілдерін жетік біледі. Қазақ тілінен қалалық байқауға қатысып, бірінші дәрежелі дипломмен марапатталған. Сонымен қатар, ағылшын тілі пәнінен халықаралық олимпиада жүлдегері. 9-құмалақ ұлттық ойыннан мектеп оқушылары арасында ашық турнирге қатысып, арнайы мақтау қағазбен марапатталған. Амина Арманқызы Амантай үздік оқушы ретінде озаттар слеті 2017 шарасына қатысты. Шара барысында оның ата-анасына мектеп әкімшілігі атынан алғыс хат табыс етілді. И в конце говорится о том, для чего дается эта характеристика. Мінездеме дарынды балалар Қазақстанның болашағы атты энциклопедияға енгізу үшін берілді. Характеристика дана для того, чтобы Амина Арманқызы была включена в список энциклопедии одаренных детей Казахстана. В конце указывается администрация мекеме басшысы, его фамилия, имя и роспись. Также указывается день, дата, күні, айы, жылы. Келесі тапсырма. Осы мінездемеге қарап, сіздер 3 деректі, 3 дерексіз зат есімді анықтауға тиіссіздер. Вам необходимо при выполнении следующего задания найти 3 деректі, 3 дерексіз зат есімді. Делите деректі, дерексіз и находите абстрактные и конкретные имена существительные с этой характеристики. Осымен бүгінгі сабақ аяқталды. Рахмет, сау болыңыздар.